Грузия астанасында метро машинистер ереуілге шықты. Олар жалақыларының көтерілуін талап етіп, жер астымен жүретін электрлі теміржол станцияларын жауып тастаған. Мұндай жағдай қалада осымен екінші мәрте қайталанып отыр. Тбилисидің жүздеген тұрғыны жұмысына кешігіп барды. Бәрінің себебі біреу. Қаладағы 23 метро станциясы таңатқалы бері жабық тұр. Темір жолда бөгеген метро машинистер екен. Олар жалақыларымызды 45%-ға көтеріндер деген талап қойып отыр. Біздің басты талабымыз тиісті және әділ жалақымызды алу. Бұл жағдай 2016 жылы басталған болатын. Есіңізде болса, сол кезде де ереуілге шығып айлық мәселесін көтерген едік. Алайда билік жалақыға қосатын қосымша қаражат жоқ екенін айтқан болатын. Содан кейін біз бірнеше рет құзырлы мекеме басшыларымен сөйлесуге барып, кездесулер ұйымдастырдық. Бірақ одан еш нәтиже болмады. Сол себепті бүгінде өз мәселемізді көтеру үшін шығып отырмыз. Тбилиси көлік компаниясында 240 метро машинисі жұмыс істейді. Олардың әрбір жұмыс сағатына 3 ақш доллардан төленеді. Жүргізуші тарифі сағатына 7 лариді құрайды. Біз оны 10 лариге көтеруді талап етіп отырмыз. Метрополитен өтінішіміз орындалған кезде ғана ашылады. Ал қала басшылығы станциялардың жабылып, жолаушыларға қызмет көрсетілмей тұрғаннан наразылық білдеді. Олардың айтуынша, метро жүргізушілерінің айлығын көтерсе, бұл басқа қызмет түрлері мамандар алдында әділетсіз болмақ. Мен Тбилисидің мэрі және 1,5 миллион тұрғыны мен муниципалитеттің 24 мың қызметкері алдында есеп беруші ретінде тұрғындарға түсініксіз әрі орынсыз талаптардың кесірі тиюіне жол бермеймін. Теріс жағдайда балабақша ұстаздары мен жедел жәрдем қызметкерлері және де тәулігіне 24 сағат жұмыс істейтін түрлі саланың мамандары алдында әділсіз басқарушы боламын. Метро күн сайын Тбилисидің 300 мыңнан астам тұрғынына қызмет көрсетеді. Билік қаладағы келеңсіз жағдай шешімін тапқанша тұрғындарға тегін қатынайтын екі автобус шығарды. Ал метро машинистері өз талаптарын орындата алама әлі белгісіз. Табиғат Нұрболат, Татьяна Джанибегашвили, Шалвастура Милашвили, Хабар 24, Грузиядан.